Гүл Астана. Елордада қала күніне осындай ерекше фестиваль басталды. Шараның көздігіні Қазақстандағы өсімдіктер әлемінің әр алуандылығын насихаттау, тұрғындар мен қала қонақтарына жарқын көңіл күй сыйлау. Ландшафт дизайнерлер мен флористер бар өнерін салғаны байқалады. Мәселен, мына киіз үйлерде еліміздің төрт құбылысы түгенделіп, бай флорасы көрініс тапқан. И все это как бы оставляет такие инсайты у зрителей, что вот оно, вот оно. Міне еліміз осында екен ғой деп бұнда келген әр адам бір жерден Қазақстанның барлық ландшафтын тамашалай алады. Бұған қоса бізде түрлі гүлдермен безендірілген 6 бірдей арнайы фото аумақ құрылды. Тіпті аңызға айналған Дос Мұқасан тобына арналған аумақ бар. Тек Алтай өңірінде өсетін гүлдер жиналған фото орын жасадық. Жыл мезгілдері айқын көрініс табатын шатыр тігілді. Өсімдік әлемімен байланысты өзге де қызықты шаралар ұсынып отырмыз. Сондай-ақ фестиваль аясында жанданған гүлдер тақырыбында салынған суреттер шеруі өтіп, флористер байқауының жеңімпаздары анықталады. Түрлі театрландырылған интерактивті бағдарламалар мен шеберлік сыныптары ұйымдастырылған. Жігітке жеті өнерді ас. Әрбір азаматқа гүл шоқтарын өз қолымен жинап әдемі композициялар жасай білу қажетті дағдылардың бірі деп санаймын. Себебі өз қолымен жасаған сыйлық қашанда құнды екенін ұмытпайық. Бұл гүлдердің мәнін ашатын жай ғана көрме емес. Ұйымдастырушылар осы шара арқылы шаһар тұрғындарын эко-қозғалысқа тарту, шикізатты қайта өңдеудің маңыздылығын көрсету және эко-белсенділерді біріктіруді мақсат тұтып отыр. Келушілер эко-сабақтарға қатысып, қалдықтарды кәдеге жарату тәсілдерін үйренеді. Фестиваль просто, ну, бомбический. Бұл өте пайдалы фестиваль. Таң сәріден адамдардың көңілі жайдары, әсем арт нысандар ұсынылған. Бәрі гүлдермен көмкерілген. Бұған қоса әрбірінің астарлы мәні бар. Мұнда экология, жалпы елдегі табиғи мәселелер қозғалған. Әсіресе қаланы гүлдендірудің маңызы айқын көрініс тауып отыр. Шара қорытындысы бойынша урбанистер Астананың жасыл картасын жасап, саябақтар құру үшін тиімді орындарды белгілейді және елорданың нышанына айналатын гүлді таңдайды.